Роза апай, саламатсыз ба? Амал күніңіз құтты болсын. Алдыңыздан кешігіп кеткен күнәлар болса, кешіріңіз. Қойыңызшы, не деген сөз, Жанар. Бүгінгі қыз қалай, амансыз ба? Халықтың сүйіктісісің. Үлкен сенің еңбегіңе, сенің бала шағаңа ең бірінші жеміс тілеймін. Әмин. Бала шағамыз аман болсын. Жылдан жылға осындай жаңа жылымызға, наурызымызға аман Қозыдай жамырарып өрістен, ақсақалдар Көктөбеде керемет. бата беріскен. Көктөбеде Наурыз Көрісу келді деген амал дегенде мерекесіне концерт болып домбырамды жатыр. қағайын. Қараңыздаршы. Наурыз келді дегенде өкпе назды ұмытып, жанымызды жылытып, Келем деушілерге канатная көздейік. дорога бүгін тегін беріп қойған. Адамдар жиналып жатыр. Мына жақта мынадай көріністер болып жатыр. Керемет. Ал амал мерекесі құтты болсын барлықтарыңызға. 1000 жылдан Аман бері есен болыңыздар. алтын Бір арқылы жастарыңыз үзілмей келе құтты жатқан болсын. ата салт, төл мерекеміз, Біздер енді ұлыстың кірісіп кеттік ұлы күні мерекеге. тағы да құтты болсын, ағайын! Оразаларыңыз да қабыл болсын. Қосаққа келіп жатқан. Аман болыңыздар. Куә болып отырғандай, Амал ерекше мерекесіне шын түрде жүректен құттықтаймын осы баршаңызды. Көктөбенің Біз төрінде сол жұмыста бірге қарсы алудамыз. бір бірімізбен Ұлыстың көрісіп, мына ұлы жерде күнінің міне бастауы алма амал келді. күні, Ал жастарыңызбен көрісу күнінде жатыр. Көрісу күні аман есен 14 болыңыздар. наурызда. Сәттілік. Келің.